Қазір телефонымызда мыңнан астам смайлик бар. Олардың жартысынан көбі позитивті эмодзилер. Ал ең танымалы көзінен жас шыққанша күліп тұрған белгі. Өмірімізді смартфондарсыз елестете алмаймыз, иә? Дәл сол сияқты көңіл күйімізді де смайликтен артық жеткізетін нәрсе жоқ шығар. Дәл бүгін осы белгілердің пайда болғанына 42 жыл толды. Статистикаға сүйенсек, адамдардың 85% эмодзи бар хабарламаларды жиі ашып оқиды екен. Сондай-ақ оны 32 мен 44 жас аралығындағы азаматтар белсенді қолданады. Бір қызығы, әйелдердің 15% ерлерге қарағанда эмоциясын эмотикондар арқылы білдіреді. Әлеуметтік желіде жарияланған постта смайлик болса, лайк жинау ықтималдығы да жоғары екен. Ең алғаш смайл америкалық Лили фильмінің жарнамасында қолданылған, ал 2015 жылы тек эмодзилерден тұратын кітап жарық көрді. Бірде-бір сөз қолданылмайтын кітаптың авторы қытайлық суретші Сю Бин. Автор кенсе қызметкерінің бір күні туралы баяндайды. Ярасымен эмотикондар аударманы қажет етпейтін халықаралық таңба. Тіпті 2017 жылы ақышта эмодзилер туралы мультфильмде түсірілген. Бір жарым сағаттық фэнтези қыруар қаражат жинап үлгерген.